Akşa yuktamaydı degen takipte bugün söyleydim bulamız dostlar. Dengi nispiyat. Jalpa dostlar bul takipte men 16 sentyabr günü 10 günge jalgaskan seanstık marafon jasayın deyip oturmın. Bul marafonda neni kamtimiz? Jalpa akşa yuktamaydı. Men son kezde aşılgan negizgi programanın biri adamın denesi men akşa arasındagı funksionaldı karım-katnastı baylanstı biriktirdim men. Sizdin her kaysınız deneyiniz akşamın tiki karım-katnastı bar. Bul bir, jene osu marafonda men nes üretem, akşa sizdin artınızdan jügüretim bolat. Eğer osu aytılgan dünyeler sizge kızık bolmasa meni karama ötüp ketiñizdir, eğer kızık bolsa jalgastı tıñdañızdır. Jalpı, menin marafonuma katısqanda, nemese seanstarıma katısqanda, bükül adamdar da mına korkunuş ketedi birinşi. Akşa bitip kalat. Jäne karz mäselesin oñay kutulat. Osı eki dünye adam kutulgan kezde adamın denesi neni sezinet? Jeñildikti sezinet. Adamdardın barlığı akşa bitip kalat degen korkunuştun kesirinen kançama zattardan ayrılıp atır. Endi осы марафонда тағы бір үйрететін нәрсе ақша сіздің артынан жүгіреді дедім ғой. Және мен сіздердің әр қайсыларыңыз ақшаны сіздің денеңіз ақшаны қалай өзіне тез тартуға болады немесе сіздің денеңіз мәселе мынадай бір жағдай болады, ақшаны материализациялау деген дүние бар. Мен соны үйретемін. Мәселен, біздің денеміз сөйлеген кезде сұйықтық болып шығарады автоматты. Сілекей. Немесе сіздердің қолтықтарыңыз терлеуі мүмкін, немесе денеңіз терлейді. Сіз айтасыз, қандай да бір сұйықтықты тез бөлесіз сол момент. Қандай да бір стресске түскен кезде қолтығыңыз терлеп кетеді, немесе маңдайыңыз, мұрныңыз терлеп кетеді, бұл материализация. Бұл стресс, достар. Сондықтан мен адамдардың денесі менен ақшаны біріктірдім. Ол ақша ұйықтамайды. Ақша ұйықтамайды. Енді осы ақша ұйықтамайды деген марафонда бүгінгі айтатын дүние, осы тақырыпта тағы айтайын деген бір дүние, соңғы осы бірнеше күнде менің өмірімде пайда болған үлкен бір жаңалық. Әр адамның денесі ауыруды жасырады. Әр адам денесі бір қандай да ауыруды жасырады да, сіздер қандай да көзіңіз ашып тұрады, бір моментте ауыруды жасырғанның өлмеш кереді ғой. Бір моментте ол қайтып приступ береді, сол кезде барып скорый шақырады, айтады, бітеді. Не болды? Көп деген дүниеден айырылады. Ну, кейбірі дүниеден өтіп кетуі мүмкін, немесе біреулер көп шығынға ұшырайды. Сондықтан біздің мақсатымыз біз ауырмаудың алдын ала сигналды беру. Денеміз ауруды жасырады көп жағдайда. Осы жасырған дүниені алып тастайтын сеансты үйретемін. Осы мәселе. Үйткені бізге дене не үшін берілді? Қолымызбен ақша ұстау, қолымызбен тамақ жеу, аяқпен жүру, ұйықтау, сезіну, күлу, түрлі эмоционалды сезу үшін берілді ғой. Сондықтан біз денені дұрыс функционалды басқарып жатқан жоқ адамдар. Адамдардың барлығы айтыру психологиялық деңгейде өздерін қайтеді, алдап атыр, миға сала береді, бірақ дене оны көтеріп жатқан жоқ. Дене үшін сіздердің әр қайсыларыңыз ауырсыздар. Сізде де ауырлық программа бар. Дене сосын көп адамдар түске шейін әрең жүреді, түстен кейін шаршап қала береді. Желкеңнен мына жерден бірдеме басып тұрады. Солай ғой кейде. Біреу энергияны сорып жатқан сияқты. Осындай дүниелердің барлығы сіздің байыңызға, ақшаны табуыңызға, немесе ақшаны сіздің артыңыздан жүгіруге көп кедергі жасайды. Сіз қайтесіз, бірден қарызға кіріп кетесіз, бірден елге қарыздар, борыштар болып қаласың, міндетті болып қаласың. Сондай сезімдердің барлығы сіздердің барлықтарыңызға айтады, ну сіздерде емес, менің басымнан өткеннен кейін, мен өзімнің басымнан өткен нәрсені қайтем, адамдарға үйретемін. Ары қарай кеттік. Менің марафоннан кейін жеңілдік сезім пайда болады бұл нәрсе. Ақша мен дене арасындағы қарым-қатынас. Денеңіз қайткен кезде тез материализация болады. Біздің барлығымыз өмірде мына бір нәрсеге адамдардың барлығы үйренген. Сіз біреуге сөйлесеңіз, сіз нормальный адамсыз. Біреуге әдемі айтсаң, нормальный адам. Бірақ сен өз-өзіңмен сөйлесең, өзің денеңмен сөйлессең, өзіңмен өзің бір проблема шеше алсаң, ол это шизофреник. Ол это жынды дейді. Мынау жынды өз-өзің. А сен дененің тілін білмесең, сен ақшаның тілін никогда ешқашан білмейсің. Өйткені біз ақшаны оймен ұстамаймыз, денемен ұстаймыз, денемен сезінеміз. Осы мәселе тұрғысынан мен 16-шы сентябрь күні, кешіңіздер, 16 сентябрь күні біз бастаймыз, қайдем 10 күн, 26 сентябрь күні аяқтаймын. Жалпы 5
сеанс жасап берем, 5 сеанс жасаймыз. Сеанс арқылы сіздерде осы нәрсені алып тастаймын. Түсіндіңдер ма? Қайталаймын, жалпы ақша сіздің артыңыздан жүгіру керек. Екіншісі, сіздің денеңіз ақшамен қарым-қатынасы функцияларды дұрыс білуі керек. Ақшаңыз денеге қалай тез материализациялайды? Денеге қайткенде біз тез материализация командасын үйретеміз. Екі нәрсе кетті. Үшіншісі, сіздер қарыз мәселесінен құтыласыздар. Төртіншісі, ақшаны қалай дене тез тартады. Я мұғыл айттым жаңа, сосын ақша бітіп қалады деген қорқыныштан біз сіздерден адагуды сіздерді сақайту керекпіз. Сосын дене ауруды жасырмау керек. Осы мәселе. Дене ауруды жасырмау керек. Енді маған мына жерде біреулер сұрақ қойып атыр, я сұрақтарыңызды марафонда қоясыздар. Марафонда сіз сұрақты қоясыз, сол кезде мен кері байланыста жауап бере аламын. Түсіндіңіз бе? Мен бүгінгі айтатын мақсатым 16 сентябрь күні ақша ұйықтамайды деген тақырыпта біз сеанс жасау керекпіз. Мақсаттарын түсіндіріп, ақшасыздың артыңыздан жүгіру керек, дене қалай тез материализациялайды оны үйрету керек, дене қайткен кезде ауруларды жасырмайды оны білу керекпіз. Төртіншісі, оның мына жерде біреулерді атын сұрап алса мен танымаймын, короче білмеймін де, ол қызықты емес менің әлеміме. Түсіндіңіздер ма? Оны алып тастаңыздар. Менің мақсатым ақшаны зерттеу және сіздер менің реалдыма кіргенде немесе осы дүниені үйренгенде сіз жеңіл сезініп кету керексіз. Ақша таптың, бірақ ауырдың, одан не пайда болды? Нөлден нөл. Бүкіл кедейлердің проблемасы ақша ақша деп табады, ауырады, ақша тапқан ақшаны денсаулыққа жұмсайды, нөлден нөл болып өмірден өтіп кетеді. Олай болмау керек. Сондықтан біздің денеміздің функциясы бар, ауруды жасырады. Сол функцияны үйретемін. Ауруды жасыру, ол сенің энергияңды сұрады. Сол жерге сенің ақша энергетикаң кетіп қалады. Ақша мен дене арасында қарым-қатынас. Болды, осыдан артық ештеңке жоқ. Көп жеңіл сезіну керек, ақшаны жеңіл тарту керексің. 16 сентябрь күні бағасын айтайын. Бағасы 48 мың теңге. Бағасы 48 мың теңге, біз марафонымыздың бағасы. Мен әтей алдыңғы жолы 88 мың қылдым, енді мен 48 мың өзгертіп атым әтей. 138 мыңға өзгерттім, кейде 158 мың немесе 201 мың өзгерттім. Бірдей марафон, бірақ әртүрлі сумамен кетіп жатыр. А мен бұл жолы орай 48 мың теңгемен өткіземін. Сондықтан қазір төменге нөмір жазамын, нөмірге хабарлассаңыздар болады, немесе жекелікпен жазыңыздар WhatsApp-қа. Біз марафонда сіздермен жүздесеміз, басқа ештеңке жоқ. Менен артық ақпарат сұрамаңыздар. Мен сіздерге тоқ-көтерін айта салдым. Ақша ұйықтамайды деген. Ұйықтамау ол денеге қатысты дүние. Ақша это материя, қағаз. Бірақ ол екеуі бір-біріне связан дүние. Мен айтқан дүниені ешқандай интернет беттерінде немесе кітапта немесе біреу айтпайды. Мен ешкімді еліктемеймін, ешкімге көшірмеймін. Бұл менді осознай деп шығатын дүниелер. Түсіндіңдер ма? Менің артықшылығым сонда. Мен никогда адам пендесін көшірмеймін. Өйткені оларда көшіретін зат та жоқ. Это мертвый дүние. Рет бар ма дейді, енді рет деген нәрсе жоқ достар, мен ретті ашқанда жоқпын, оған уақытым да жоқ. Негізі ретке қатыспай қойыңыздаршы, 48 мың теңге ретке қатысып менен қалай байым деп жүрсіздер. Кішкене өз өзіңе сұрақ қойыңыздар. Ақша сенің артынан жүгіреді. Дене мен ақша арасында қарым қатынас. Дене қалай тез материализациялайды, денеден қалай ақша сұраймыз біз. Сендердің барлықтарың елден ақша сұрайсыңдар, ел ақша бермейді саған. Ел ақша бермейді, естеріңде болсын. Дене береді, дене. Дене, тела, тела, мынау, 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 мынау береді. Разум, тела арасында қарым-қатынас дұрыс меңгеріп алсаң, сен айналадағы бірде бір адамға жалынышты болмайсың. Әлемді сен управление жасап отырасың. Сонда сен первый круг реальностьқа айналасың, сені қоршап тұрған кругтар, адамдар, материя, ол саған байланысты өзгереді. Демек, сен әрбір адаммен жеке-жеке сөйлесіп, әрбір адамға энергияны құрта берсең, болмайды. Түсіндің ба? Жеңілдік сезім. Қорқыныш, ақша таусып қалады деген қорқыныштан айығу керек міндетті түрде. Бітіп қалады ақша деген. Сосын қарыздан құтылу мәселесін қараймыз. Болды. 4-5 мәселені айтамын. 10 күн сеанс болады. 4 рет общий тікелей эфирде сеанс болады. Инстаграмда жасайын шығар мүмкін. Осы жолы инстаграмда жасайын мүмкін. Ютубта мен уже слайд жасап шаршап кетемін. Инстаграмда осылай отырамын да, жабық топқа кіргіземін. Сол жерде жұмыс жасап кетеміз. Түсіндіңдер ма? Енді осы марафонға байланысты ақша ұйықтамайды деген тақырыпқа қатысты сұрақтарымды қойыңдар. Лишний ананы танисың ба, мынаны танисың ба, анау туралы не ойлайсың? Маған қызық емес ол. Мен өзімнің направлением бар, өзім зерттеу жұмысым бар, өзім дың-дың кетіп бара жатқан адам. Түсіндің ба?
сырттағы бірде бір адам туралы маған әңгіме айтпаңдар. Керек емес. Сіздерге де керек емес олар. Мен үйрен қатып. Марафон қайталап айта, бақша сенің артынан жүгіреді. Дене тез метаболизациялайды. Дененің ауруын жасырғанын алдын алып қою керек. Біз өткенде күндердің күнде дене приступ береді мысалы, бірден ауруға түсесің немесе өтіп қалуың мүмкін. Осы дененің проблемі. Адамдар бұл деңгейге жеткен жоқ әлі. Төртіншісі қарыз мәселесі. Жоғалту түбегейлі. Сосын бесінші ақша бітіп қалады дегенді көзін құрту. Қорқыныш бес мәселе кетті. Алтыншысы біз денемізден қалай ақша сұраймыз. Денеміз қалай бізге жұмыс жасайды. Дене бізге не үшін берілді осы мәселе. Сондықтан ақша ұйықтамайды. Это үлкен секрет. Ақша ұйықтамайды. Деньги не спят дейді ме? Орысша енді қатты айта алмаймын мен, ну еще сұрашы, бірақ білемін. Деньги не спят, ақша ұйықтамайды. Артында бір термин бар бұның артында. Бұл мен сөз бітіп қалған жоқ. Мен ақша ұйықтамайды, артында бір неме ұйықтайды деген сөз бар. Оны марафонға келгенде айтамын. Енді кімдер ұйықтайтынын айтамын. Сіздің марафонды кейін дене мен ақша тікелей байланысты екенін көрдім. Әрине, адамдардың барлығы далбасалап жүр. Адамдардың бәрі адамдан ақша сұрайды. Оның бәрі далбаса. Олардың бәрі өзі мына әлемнің пазл функциясы қалай өзгеретінін түсінбейді олар. Сосын оларға айтады, көшіреді, еліктейді, ауырады, нөл болады, байым дейді. Шырты, ақылды образ, бақытты образ. Біреу өзінің бақытты сезініп, бақытты қылып көрсетеді, біреу өзінің ақылды қылып көрсетеді, біреу өзінің керемет күшті қылып көрсетеді, бірақ әлемнің заңдылығы сені бәрібір жеңіп қояды. Даттаспайтын темір судың астында жаса бәрібір даттасады. Судсыздыр ғой. Сонда адам даттаспайтын темір жасау үшін, оның функциясын үйрену керек. Даттаспайтын темір болу үшін. Адамдардың бәрі даттасып кетеді барлығы. Адаттаспайтын ыдыс-аяқтар бар ғой, қанша суға салса да. Вот сондай нәрсені біз жасап шығу керекпіз. Қандай марафон қанша болады, қайтсақ үлгереміз бе? Үлгересіз. Бағасы марафонның 48 мың теңге. Ақша ұйықтамайды деген тақырып. Мен мынаны YouTube-қа салам, YouTube-қа да осы үйден салайын деп тұрмын. Ақша ұйықтамайды, марафон 16-шы. Ақша ұйықтамайды. Бір нәрсе ұйықтайды, оны марафонда айтамын. Это үлкен секрет, достар. Сіздердің әр қайсыларың мына өмірге келген кезде қай-қайдағы бар нәрсені үйрене бермей, адам білмейтін нәрсеге қарай секіріңдер. Адам білмейтін өзіңнің жан дүниеңдегі құпия тілсіміңді, сен адамның бойындағы жатқан іскірді программаны үйреніп алсаң, сіздерге ақша оңай келеді. Өкінішке орай адамдардың бар оны білмейді. Адамдардың солтан айтқан ғой, 48 мың теңге. Адамдардың барлығы ұйқыда немесе өлі. Деген дүние бар, соны біліңіздер. Ақша ұйықтамайды 747-279-1008. Күшті. Алдыңғы жолы біздің марафонымыз қандай еді? Ақша рецепі болды, ақша кроссворды болды. Оның бәрі үлкен реф өзінің нәтижесі ақша кроссворды. Бүкіл нәрсені мен оқсамайдың қып жасап шығам. Достар, сіздерге мына әлемде кітап оқи береді. Боқты шығы. Видео қарай береді YouTube, боқта жоқ. Әлемнің бәрінде мусордан іштеңіз демей қойыңдар. Адам осознаниядан іздеу керек. Өзің денеңнен. Әрбіріңіз дүниеге бекер келген жоқсыздар. Әр қайсыңыз бір-бір антеннас ақша тартатын антенна. Ол антеннаны дұрыс сигналын шығармасаң, ол бәлеке тұрыс жұмыс жасамайды. 10 күн болады. 48 мың теңге ақша ұйықтамайды деген тақырыпта. Мен сосын бір нем енді өзімнің оқырмандарымды және даму үстіндегі азаматтардың барлығын жалықтырмасы үшін мен тақырыпты әртүрлі қоямын. Тың тақырыптар. Түсіндіңдер ғой, иә? Тың тақырыптар болу керек әрқашан. Тың нәрсе жасамасаң, сен тез қартаясың, сен тез өліп қаласың. Ашығын айтсайыншы. Адам бықсыған, сасыған ақпайдың бір су болса, бықсып өзіңнен шірік жоқ болып кетесің. Адам жаңарып тұру, оживление, жасару, күшті болу үшін адам үнемі жаңалыққа шығу керек, достар. Мен бірінші рет анау стаканды тапқырлап шықтым. Мен ішіңдер және байыңдар деген. Ол сатылып жатыр әзір. 98 мың теңгеден. Екінші стаканды шығардым. Мен әрқашан жаспын деген. Енді шығарамын оны. Үлгірмей жатырмын. Кішкене жұмыстары болған еді. Туысқандар келіп кетті. Ендігі әңгіме біз осы бір ақшаға байланысты бүкіл жасалған инструменттердің барлығын сіздерге беремін. Рет-рет-рет-ретмен. Бұрынғы өтілген марафондардың бәрін жинастырып, осы марафон аяқтағаннан кейін марафондардың бәрін жинастырамын да, қанша марафон бар менде? Премьерна бір 10 марафон бар шығар. Оны общий беремін кейін. Пока он. Енді мен кейбір азаматтар айтады, мынандай бір сұрақ болып.
Марафон қанша күн сақталады? Қанша күн сақталу маңызды емес. Главное, сіз менің реалсыма кіріп, өзіңіздің ДНК-лық байланысқа түсіп сіз екеміз. Менің берген ақпаратымды бойыңызға сіңірсеңіз болды, әсері болады бітті. Оны қайталап қайталай берудің ешқандай мағынасы жоқ. Алдыңғы жыл біреулер айтады, сіз бір ай сақтаймын деп едіңіз ғой, өзгерім не? Сен марафонға қатыстың ба, сөйе бұл, энергетиканы алдың. Түсіндіңіз бе? Ары қарай ойланба, алдыға жүре бер. Адамдардың бәрі көп ойланады. Көп ойланғаннан кейін олардың миы сасиды. Түсіндіңіз бе? Сондықтан тағы да қайталап айтам, ақша ұйықтамайды, бір нәрсе ұйықтайды деген марафон, иә, ол ұйықтайды дегенді айтып беремін. Біріншісі ақша бітіп қалады деген қорқыныштан бас тарту, соны жойып беремін. Екіншісі қарыз мәселесі, үшіншісі дене қалай материализациялайды ақшаны. Дене қайткенде ақшаны тез тартады. Төртіншісі денеміз қайтып ауруды жасырмайды. Жасырған ауруды қайда біліп қой. Рак кеселі көп адамдарда жасырылып ұйықтап жатады. Солай ғой. Рак кеселін қандай да моментте ол атып шығады адамға. Сол кезде ол құтыла алмай қалады. Ал соның алдын алып кету үшін адам өзіне инвестиция салыңыздар бұл. Кез келген ауру жасырылып жатады да бір кезде атып шығады сенен. Бесіншісі, короче, тағы не келдім, жаңананы айттым, ананы айттым. Денеге қалай функция береміз? Денемізден ақша сұраймыз. Денеден, дене. Дене береді сол кезде, дене береді. Тудырып беремін соны қалай. Осы 5-6 нәрсені сізге беремін. Ну, қосылған тағы басқа дүниелер бар шығар. Мен өзім четко айтамын, бітіп қалады, қалай ақша тез, ақша мен денсаулық арасындағы байланысты, дене бізге не үшін берілді, дененің функциясы ақшамен қалай қарым қатынасы, соны айтамын. Сосын жеңілдік сезім. Марафонда вообще жеңілдік сезінесіздер, сол главный. Жасару мәселесі. Жасар, бетіңде әжім болмау керек, жасару керексің. Сонымен бүгінгі темамыз осы жерде бітті. 16 сентябрь суббота күні болады. Суббота күні бастап жатырмын. Кешкі сағат Алматы уақыты 20:00 или 20:30 бастаймыз. 16 сентябрь, жаңа 90 деп қате айтып жүрмін ғой. Қателесіп қалмаңыздар. Сосын 26 сентябрь күні аяқтаймын. 4 рет сеанс жасаймын, 1 рет кері байланысқа шығамыз. Әр қайсыңызбен 1 рет сөйлесем. Тың-тың-тың телефонмен. Басқа менің тарапымнан бүгінгі айтылатын ақпарат осы. Соны мен бет болдым дегенін айтып болдым. Әзір осыны YouTube қалем. Сіздерде WhatsApp нөмір тұр төменде, соны хабарласамыз. Басқа ештеңе ойламаңдар. Все. Қалған дүниенің бәрі артық нәрсе. Миыңнан шығарып тастау. Оның барлығы тәуелдік. Оның бәрін біз баяғыда айтып тастағанбыз. Давай, алға, толка вперед. Кездескенше сау-саламат болыңыздар. Бұл сіздердің марафондарыңыз, сіздерге берілген орай.